жамбыл облысының әкімін қабылдаған мемлекет басшысы нұржан нұржігітовке қатар тапсырма берді бағаны бақылауда ұстау халықтың табысын арттыру мен инвестиция тарту жаңа әкімнің алдындағы басты міндеттер өз кезегінде аймақ басшысы өңірге тартылған инвестиция көлемі 63 миллиард теңгеге жеткенін айтты сонымен қатар биыл өңірде құны 100 миллиард теңгеден асатын 15 инвестициялық жоба іске асырылып мыңнан астам жұмыс орны ашылады деп жоспарланып отыр нұржан, нұржан нұржігітов мемлекет басшысына биыл жамбыл облысында 810 жүз шаршы метр тұрғын үй туралы мәлімет берді сондай ақ егі салқабы 9200 гектарға ұлғайтылып ауыл шаруашылығы техникасы 11 пайызға пайызға жаңартылмақ